Елбасы халықаралық консультативтік кеңес мүшелерімен кездесті. Кездесуге кеңес төрағасы Альфред Гозенбауэр және Александр Квасневский, Романо Проди, Худ Барах қатысты. Басқосуда Қазақстан экономикасының негізгі даму бағыты, мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылу барысы, сондай-ақ Еуроодақ елдерімен ынтымақтастықты нығайту үшін қабылданып жатқан шаралар, дүниежүзілік сауда ұйымына мүшеліктің артықшылықтарын пайдалану мәселелері талқыланды. Қазақстан президенті әлемдік экономикадағы құбылмалылыққа оның біздің елге де әсер етіп отырғанына назар аударды. Мировая экономика показывает волатильность. Не чувствуем и не слышим какого-то экспортного мнения, куда мы движемся, что нас ждет. И, естественно, все это влияет на Казахстан. В Европе идут непростые процессы. В России, в Китае. Поэтому есть о чем нам поговорить. Мне всегда интересно вас послушать, поделиться мнением и узнать ваше мнение о наших делах. Но мы, несмотря ни на что, продолжаем осуществлять свои реформы. 5 реформ, которые я объявил, 100 шагов. Законы все приняты, и мы двигаемся вперед. Мы очень благодарны за нашу встречу. И главная тема, что будет в Европе, потому что, как вы сказали, живем в интересные времена. Может быть, они даже так могли бы быть не так интересны, да, но все-таки живем и прожить это как надо. Европа нашлась в очень сложном состоянии, потому что раньше был экономический кризис, связан с Грецией, с Южной Европой. Потом пришла большая проблема беженцев. So we had a very... Ең әуелімен, бүгінгі күн тәртібіндегі өзекті мәселелерге тоқталғым келеді. Ол Еуропадағы ахуал, жаһанды жайлаған дағдарыс, оңтүстік Қытай теңізіндегі мәселе мен таяу шығыстағы жағдай. Сонымен қатар біз ұлы жібек жолына қатысты бастамаларға да басымдық бердік. Және 2030 жылға қарай Қазақстан дамудың даңғыл жолына түсіп, дамыған индустриалды ел атанатынын сөз еттік. Саяси көшбасшы президент Нұрсұлтан Назарбаевпен емен жарқын сөйлесіп, ашық пікір білдіруге мүмкіндік болған бұл кездесу нәтижелі өтті деп айтуға болады. Қазақстан is a natural place for Қазақстан ауыл шаруашылығы индустриясы мен азық-түлік саласын барынша дамытатын бірден-бір ел болып табылады. Бұл Қытай сынды алпауыт елдермен және іргелес жатқан мемлекеттерге өнімдеріңізді өткізуге бірегей пәрмен беріп, алыс-берісті арттырады. Мы с большим уважением смотрим, как развивается эта страна. Біз Қазақстанның дамуына үлкен қызығушылықпен қараймыз. Президент бастамасымен ел дамуы үшін өте маңызды бағдарламалар қабылдап жатырсыздар. Бұл реформалар дұрыс бағытты келе жатыр деп есептеймін. Алдағы дамудың діңгегі адам капиталы, білім беру мен бизнес болмақ. Бұл орайда Еуропаның тәжірибесі де сөз болды. Сондықтан кездесу жақсы өтті деп айта аламын. Еуразиялық экономикалық одақ пен Еуропалық одақ арасындағы ынтымақтастықты арттырудың әлеуеті зор. Бұл екі тарапқа да тиімді серіктестік. Бұдан Қазақстан мен өзге мемлекеттерде пайдаға кенелмек.